Соңғы 5 жылда Қазақстанда ауылдық аумақтарда тұратын жас ұрпақ 50 мың адамға қысқарды. Бұның себептерінің бірі ауыл жастарының өзін әлеуметтік жағдайына қанағаттанбауы болып табылатыны жасырын емес. Бұл өңірдің сандық және еңбек әлеуетін бұлыңғырлануына әкеліп соғады және ауылдық аумақтардың дамуын тұрақсыздандырады. Алайда ауылға жастарды тарту бойынша әртүрлі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мәселен, бүгін Абай кітапханасында ауыл жастарының әлеуетін арттыруға бағытталған Көкжиек ауыл жастарының форумы өтті. Оған Семей қаласына қарасты ауылдық округтерден 30-ға жуық жастар қатысты. Бүгін Семей қаласының ішкі саясат бөлімінің әлеуметтік тапсырыс аясында ауыл жастарына арналған Көкжиек ауыл жастарының форумын ұйымдастырып отырмыз. Жалпы бұл жердегі мақсатымыз ауыл жастарының әлеуетін арттыру, яғни қазіргі таңда мемлекеттен ауыл жастарына арналған көптеген мемлекеттік бағдарламалар бар, шағын гранттар, жеңілдетілген несиелер және тағы басқа дипломмен ауылға деген сияқты бағдарламалар бар. Сол бағдарламаларды ауыл жастарына ақпараттандыру мақсатында осы форумды ұйымдастырып отырмыз. Және де форумға арнайы сол әрбір салаға жауапты сала мамандарын жинап отырмыз. Қазіргі таңда бүгінгі форумға осы Семей қаласына қарасты, жақын Семей қаласына қарасты жердегі ауылдық округтердің жастары келіп қатысуда. Ауыл жастары ауыл тұрғындарының ең әлеуметтік осал тобы болып саналады. Ауыл жастарының жан жақты қолдауына қарамастан көптеген сұрақтар ашық күйінде қалып отыр. Естеріңізге сала кетейік, 2023 жылғы наурыз айында жаңадан кәсіп бастағысы келетін немесе бар кәсібін кеңейтуге ниетті жастарға 2,5%-пен несие беріле бастаған. Бүгінде бұл бағдарламаны жастарға құлақ қағыс ету үшін осындай әртүрлі шаралар қатары көбейіп жатқаны жасырын еместі. Бұл жерде ең қызықтырып отырған тақырып ол 2,5% жастарға арналған несие. Сол туралы айту үшін негізі шақырылған болатын осы жерге. Сол туралы айтып кетейін, ары қарай бағдарламалар туралы толық әріптесім Мирасыл жалғастырады. Және 2,5% несие ол 21 жастан 35 жасқа дейінгі жастарға арналған. Бұл жерде соңғы құжат өткізген уақыттан бастап, соңғы 5 жылда жәнегі жеке кәсіпкер ретінде тіркелген жастар қатыса алады. Бағдарламаның негізгі мақсаты жастарға жәнегі шағын бизнеске қолдау көрсету. Бұл жерде енді кепіл міндетті түрде қойылады. Кепілдің жәнегі 60-80%-ға дейінгі мөлшерінде несие алуға болады. Несиенің максималды суммасы ол 5 миллион теңге. Және несиені алу үшін қатты қатаң талаптар жоқ. Жинайтын құжаттар да жеңіл, өздеріңіздің жеке куәліктен бастап. Табысыңызды растайтын құжат, және де қоятын кепіліңіздің бағалауы. Содан кейін міндетті түрде ең басты шарты ол несиенің тарихы. Және 90 күннен асқан несие қарызы болған жағдайда бұл несиені алуға өтініш білдіре алмайды. Бүгінгі форумға облысымыздағы ауыл жастары қатысып, керекті деректерді алды, сондай-ақ көкейінде жүрген сауалдарға жауап алды. Жалпы жас кәсіпкерлерге мемлекеттік көмек көрсету тәжірибесі өңірлік биліктің жергілікті өзін-өзі басқарудың және бизнестің қалалық типтегі ауылдарды депрессиялық жағдайдан шығару бойынша өзара іс-қимылын табысты тәжірибесін көрсетеді. Бұл тәжірибені еліміздің барлық шағын аумақтарына масштабтау ұсынылады. Бұған тұрғындарды оқыту және ақпараттандыру сияқты алғышарттар ықпал етеді деп сенеміз. Ботагөз Мұрат Қыз Әлібек Қауысбек, Фарлан Исақов, ВК6 телеарнасы.